Қазақ руханиятының көрнекті өкілі, ғалым, ақын Қадыр Жүсіптің сағынышты сыр атты кітабы жарық көрді. Сыршыл сезімге толы туынды бүгін Атырау телеарнасы төрінде журналистерге таныстырылды. Автор ішкі әлемін, рухани өмірін, махаббат сезімін, ғылым жолындағы ізденістерін, кездескен қиыншылықтарын, жан дағдарысын өлеңмен өріп жазған. Тұсаукесерде туындыгердің халық қазынасына айналған жыр жауһарлары, ғылыми еңбектері көрмеге қойылды. Жазушының тың еңбектері дүйім оқырман үшін қымбат қазына болары сөзсіз. Бар ғұмырын сөз өнеріне арнаған Зейнолла Қабдоловтай абыздың шәкірті Қадыр Жүсіп бұл жолы оқырманға не ұсынды? Тілші баяндасын. Қадыр түнінде дүние дидарын ашқан Қадыр Өтегенұлының өмір жолына кескін келбетіне қарап тұрып, өмірге ғашық болмаған адамнан ақын шықпайды. Шайыр болу үшін мына шексіз дүниені бар жан тәніңмен құлай сүю керек деген ойда қаласың. Сыршыл сезімге тола, сағынышты сыр өлеңдер жинағында автор көңіл күйі, арнаулар, рухтар мәңгі жасайды тарауларымен тобықтай түйін жасайды. Өзінің сезім күйін, ой толғанысын, күйініш сүйінішін асқан шеберлікпен шынайы әрі дәлде нанымды нақышпен бейнелейді. Қарымды қаламгер өзінің ұстазға деген құрметінің шексіз екенін айтып, кітап мұқабасынан орын алған өлеңді оқып талдап берді. Дүниеде ұстаз болу дегенді әсем айту демеу керек өлеңді. Ұстаз болу теңеу жоқ құдірет ғажайып күш жайлаған денеңді. 24 сағаттан көп уақыты бар бейнеті жүрегінің жақыты. Адам ғана сезінеді осылай. Ұстаз болу бар жандардың бақыты. Әр күн сайын атқаны да таң сәнді, асықтырған шәкіртіне аңсаулы. Ұстаз болу ар үстіне құштарлық, түсінбеген жалығуды шаршауды. Кейде шәкірттер айтады, жас кездерінде балдарына айтады, мен мұғалім болдым. Мама, папа, мен мұғалім болам деп. Біреулер айтып, журналист болам. Біреулер мен инженер болам дейді. Біреулер дәрігер болам дейді. Өзінің жүрегін қалаған мамандығы болады. Сол кезде сол мамандықтың жолына түседі. Сағынышты сыр еңбегі өз өмір жолының естелігі болғандықтан оның рухани әлемімен, жан сырымен, идеалымен таныс боласыз. Оның оқиғаларды нанымды бейнелеуі, толғандырған мәселелер бойынша түйін жасап отыруы өмірінің әр белесіндегі өзіндік келбетін танытады. Өзімен бірге оның жан дүниесіне қайта енесіз. Қараөлеңнің хас шеберінің қазақ елі ата заңым деп басталатын өлеңінің алғашқы жолдары әудегінен елең еткізіп патриоттық сезім кернеп жаныңды баурайды. Дүниеге ынтызарлығыңды тірілтіп, өмірге құштарлығыңды оятатын ақын жырлары табиғат пен адамды егіз ұғымға теңеп шебер суреттейді. Мысалы «Жапырақ құмыр» деген өлеңінде тағдыр терек, перзенті жапырағы, сәндендірер өмірлік сахнаны, бұтақтардың басында той-тойлаған сыңғыр күлкі ән салып жатыр әні дейді. Яғни бұл жерде мысалы «Жапырақ» пен адам өмірін параллел алып тұр, мысалы параллелизмге бой ұрып тұр ақын. Мысалы бұл енді параллелизм дегеніміздің өзі мысалы жаңағы табиғат пен адам өмірін жаңа егіздеп суреттеу болса, Қадыр Жүсіп осы параллелизмнің жағы ең мықты шебері деуімізге де болады. Өміршең өлеңдер өмірді басқа қырынан танып білуге үндейді. Ал әрбір жазған мақаласы бұқара беттерінде ойып тұрып орын алды. Қалың оқырман әлі күнге дейін Қадыр Өтегенұлының әр сиясынан төгілген жауһарларды іздеп жүріп оқиды. Қадыр аға осы қазақ поэзиясында өзіндік орны бар. Ғалым ғана емес, үлкен ақын. Енді мен өз басым бұл кісімен көп жылдардан бері шығармашылық байланыстамын. Облыстық Атырау газетінде бұл кісі бізге өте тұрақты автор болды. Сосын түрлі тақырыптарда, әдеби тақырыптарда, тарихи тақырыптарда жақсы-жақсы мақалалар жарық көрді, естеліктер жарық көрді. Мысалға өткен жылы Қайырғали Смағұловтың 100 жылдығына байланысты керемет бір еш жерде жайланбаған эссесін жарияладық. Қандай тақырыптарда болсын, Жұмекен, Әбіш Кекілбаев, барлық тұлғалардың тұмырсыпасын терең зерттеген үлкен ғалым. Соның үстіне қазақ поэзиясына қосқан үлесі зор ақын деп білемін.
Қадыр Жүсіп ұстаздықпен қасиетті қаламын қатар алып жүрген жазушы. Оны көрмеге қойылған туындыгердің әр кітабынан аңғаруға болады. Әдебиет сабағында оқушылардың творчестволық ізденістерін қалыптастыру, орта мектепте лириканы талдау, Жұмекен Нәжімеденовтің ақындығы, жыр жиһазы, әдеби толғамдар, Махамбет тану мәселелері, Қазақтың Қабдолова, Жұмекен Жұмбағы сынды әдістемелік құрал мен монографиялармен әр шәкірт сусындауда. Бүгінгі таңда жоғары оқу орындары мен арнаулы оқу орындарының алтын қорында сақтаулы. Қадыр Өтегенұлының жалпы ғылымға, білімге сіңірген еңбектері анау мектептен басталады. Ол кісі екі мектептің директоры болып жұмыс істеді. Одан кейін 20 жылдайғы өмірін мектепке арнады, бала тәрбиесіне. Одан кейін 40 жыл біздің университетімізде сабақ беріп келеді. Қадыр Өтегенұлының ұлы тұлғаларға арнаған еңбектері өте көп. Бейбарыс Сұлтан тарихи тұлға, мысалы Жұмекен Нәжімеденов, Зейнолла Қабдоловқа арнаған монографиялары бар. Енді Қадыр ағайдың өзінің кандидаттық диссертациясы Жұмекен Нәжімеденовтің лирикасына жазылды. Қаламгер әдебиет сүйер қауымға, жастарға жанашыр ұстаз бола білді. Тың дүниелермен бөлісіп, өскелең ұрпаққа тиіттейде болсын, пайдам тисін деген ізгі жолмен жүреді. Ой ұшқыр қаламгердің бүгінгі таңда шәкірттері алдыңғы қатардағы маман. Солардың бірі Алтынай Шұңғылбаева. Ұйықтап жатыр, ұйықтап жатыр ұлағам, талай өмір талқысына шыдаған, адам үшін өз жүйкесін бұраған, заман үшін өз жүрегін сынаған, ұйықтап жатыр, ұйықтап жатыр ұлағам. Бұл енді үзінді болатын, осы өзінің өлеңін Қадыр Жүсіп Өтегенұлы, өзінің ұлы ұстазы Зейнолла Қабдолов қатты сырқаттанып, үш ай қалың ұйқыға кеткен кезде ұстазына деген сағынышын білдіріп, осы өлеңді арнаған болатын. Атыраудың ардаулы әрдайым шығармашылық ізденісте. Қандай да бір туынды дүниеге келсе, төл арнамыздың төрінде талқыланып, ел қолына түседі. Бүгінгі тұсаукесер соның дәлелі. Атаулы еңбектер дүйім оқырман үшін қымбат қазына болары сөзсіз. Сәуірбектен Дастан, Тілек Қабылғымаров, Атырау телеарнасы.